Қазіргі уақытта мемлекетпен халықты байытатын жаңа кіріс көздерін жасау жайлы пікір пайда болған. Оған ауыз толтырып айтарлық маңызды себеп бар. Ал себеп, Қазақстанда көз ашық пайдалы қазбалар қоры біртіндеп таусылып келеді. Бірақ әлі көз ашылмаған қазба байлықтарымызда жер қойнауында өте көп. Қалай болғанда да біз мұнай және басқа пайдалы қазбалардың есебінен ұлттық қорымыз бен бюджетімізді томпайтып келе жатқан мемлекетпіз. Ал қолданыстағы пайдалы қазбалар таусылса, оның жаңа көздерін ашып пайдалануда күрделі жағдайға тап болуымыз әбден мүмкін. Негізі бірде бір қазба байлығы жоқ елдер де бар. Олардың кейбірі осы күні гүлденіп, әлемдегі ең бай мемлекеттердің қатарына енген. Ондай мемлекеттер экономикасын шарықтатудың көзін тапқан. Заманауи технологиялар мен ғылыми жетістіктерге қол жеткізу арқылы ешкімнен кем емес жағдайға жеткен. Ал бізде әзірге ондай тәжірибе болмай тұр. Негізгі кіріс көбіне көп қазба байлықтардың шикізат экспортының есебінен, ал шикізаттың дені жер асты мен тау таста екені белгілі. Міне осы қолда бар қазба байлықтардың түбі көріне бастағанын мамандар айтуда. Бұл проблемаға бұқаралық ақпарат құралдары назар аударып жатыр. Бір кездері қазба байлықтардың таусылмастай кені болған Қазақстан жерінде қазба байлық кеміп жатқанын айтқан мамандар дабыл қағуда. Жаңа кен орындарын тауып, өндіріске түсіру ұзаққа созылып кетуі мүмкін. Армысыздар ағайын, бұл анығын айтсақ бағдарламасы. Негізінен пайдалы қазбалар осы күнге дейін кеңес кезінде ашылған кеніштерден алынып келеді. Қазақстан геологиясы кеңес дәуірінде үздік деп танылған. Бірақ соңғы 30 жылдан астам уақыттан бері бірде бір кен орны ашылмаған айтылды. Геология комитеті алтын 26 жылға, алюминий мен мыс ары барса 30 жылға ғана жететін мәлімдеді. Геология комитетінің алдағы уақытқа жасаған болжамы алаңдаушылық тудырып жатыр. Себебі 2 жылдан кейін Васильковская, Южная Леонидовская деген кен орындары мен Сарбұлақ өзеніндегі алтын кен орындары кеуіп қалады. Ал 5 жылдан кейін Шығыс Қазақстандағы Малеев кен орнындағы және Жезқазғандағы түсті металдардың қоры таусылады. Қарағанды облысындағы Алмалы кен орнында мыс тағы 3,5 жыл өндіріледі. Ақтөбе облысындағы кен орындарында хромның 1 жылдық қоры ғана қалды. Түркістандағы уран қоры 2 жылға жетеді. Дегенмен жерімізде пайдалы қазбалардың әлі дық тимей жатқан мол резерві бар екен айтылады. Жер қойнауында әлі кемі бір ғасыр өндіруге болатын резервтер жатыр. Оларға барлау жүргізіп, нақты орындары мен ауқымын және тереңдіктерін анықтау керек. Ал бұл үлкен қаржыға тірелетін үлкен жұмыс, әрі қазба байлықтарды өндіру үшін инвесторлар тарту қажет. Жалпы елімізде геология саласының кадрлары тапшы деп жатады. Президент Қасым-Жомарт Тоқаев 2026 жылға қарай ел аумағын геологиялық, геофизикалық барлау алаңы 1,5 миллион шаршы шақырымнан 2,2 миллион шаршы шақырымға дейін ұлғайтылуы тиіс екенін айтқан. Бұл үшін 36,6 миллиард теңге қажеттелінеді. Бірақ бұл жұмысты қаржыландыру кенжелеп келеді. Барлау жасауға қаражат 3 есе аз бөлініпті. Сондай-ақ еліміздегі 19 жоғары оқу орнында геологтар даярланады. Бірақ олардың көпшілігі мұнай мен газ саласын жағалап кетеді. Жалпы Қазақстанның жер қойнауында қазба байлықтардың қоры орасан көп екенін Қаныш Сәтбаев айтып кеткен екен. Қаныш Сәтбаев Қарағанды, Екібастұз және Майкөбеде жүздеген миллиард тоннаға баратын көмір қоры жатқанын 1959 жылы айтқан екен. Сол көмір әлі күнге таусылмай өндіріліп келеді. Қаныш Сәтбаев Кеңес одағы коммунистік партиясы орталық комитетінің 21-ші съезінде сөйлеген сөзінде Қазақстанның жер қойнауында түсті, қара, асыл, сирек металдардың барлық дерлік түрлерінің әлемдік деңгейдегі қорлары, минерал тыңайтқыштар шикізаты, көмір, тұздар, құрылыс материалдары, сондай-ақ мұнай мен табиғи газдың үлкен қоры бар деген екен. Осы сөздердің аудио жазбасы сақталыпты. Аудио жазба ұзақ жылдар бойы павлодарлық қолөнерші Бақыт Сағындықовтың отбасында сақталған. Жақында оның туыстары облыстық тарихи өлкетану музейіне ескі аудио таспаны сыйға тартыпты. Қаныш Сәтбаев айтып кеткен қазба байлықтар қорының әлі көп бөлігі игерілген жоқ. Оларға барлау жұмысы
жұмысы жүргізілуі керек. Қаныш Сәтбаевтан қалған тағы бір аса маңызды сөз бар екен. Ғалым талай қазба байлық резервтерін Мәскеуден жасырып картаға түсірмеген екен. Кейінгі ұрпаққа қалсын деп солай етіпті. Мәскеудің тапсырмасы бойынша Қазақстанның жер асты қазба байлығының картасын жасаған кезде Қаныш Сәтбаев ірі кенішті картаға кіргізбейді. Бұл қалай деген орыс ғалымдарына, ондағы рудалар өте тереңде, қаржыны да, техниканы да көп қажет етеді. Сондықтан бұл жерді картаға кіргізуге әлі ерте дейді. Ал өзімен сырлас, сыртқа сыр шашпайтын достары Мұхтар Әуезов пен Әлкей Марғұланға әдейі жасырып алып қалдым. Кейінгі ұрпаққа да байлық керек шығар деген екен. Міне, ерлік деп осыны айтыңыз. Ал енді қолда бар кен орындары сарқылып жатыр екен. Қаныш Сәтбаев ұрпаққа деп жасырып алып қалған мол қазба байлықтың аз бөлігінің өзін игеру орасан үлкен жұмыс болайын деп тұр. Әрі инвесторсыз іс бітпесе керек. Ал алпауыт инвесторларды тартудың да өз қиындықтары бар. Олардың ыңғайына қарамасқа тағы болмайды. Себебі олар пайда көздеп келеді. Салық жеңілдіктер жасау керек болады. Жер қойнауындағы қазба байлықтарды геологиялық барлау жұмыстарының өзі 10 шақты жылға созылуы мүмкін. Мемлекет балансында пайдалы қазбалардың 103 түрі бойынша 9000-нан астам кен орны жатыр деген есеп бар екен. Қазақстанның шикізат қоры әзірге таусылмайды деп жатыр. Жер қойнауын пайдалануға инвестицияны арттыру үшін мемлекеттік қорды басқару бағдарламасына енгізілген. Биылғы жылдың маусым айының соңына қарай Қазақстанда қайтарылған 23 және резервтегі 83 пайдалы қазба кен орнын аукционға шығару жоспарланыпты. Өткен жылы 74 жер қойнауы учаскесі бойынша 2 аукцион өткізіліп, 3,5 миллиард теңгенің жұмысына қол қойылған. Оңтүстік Кореяның геологтары Қазақстанда құны 15,7 миллиард доллар болатын литий кен орнын тапқан екен. Литий аккумуляторлардың негізгі құрамдас бөлігі болғандықтан электромобиль өнеркәсібі және басқа да заманауи салалар үшін маңызды минералдардың бірі. Қазір Корей геологтары келесі жылы литий өндіруді бастау үшін аймақта бұрғылау құқығына өтініш беруді жоспарлап отыр. Арнайы сіздер үшін анығын айтсақ бағдарламасы. Құрметті көрермендер, YouTube арнамызға жазылып, осы мәселе жайлы пікір қалдыра отырыңыздар.